есболат болсын, тұлпар серті хикаят Лөпіл басы қорлық, басының көк желкесінен шығып өз өмен өрлеген көктемнің күні қоңыр төбе тауына жеткенде мезгілсіз жортқан қарақшы бұлттардың қоршауына түсіп малтығып қалды тон даланың маңдайы жіпсіп сана бастаған ет мезетте суық шалып қанын ішіне тарта сұрланып кетті күн шуақта бой жылытып жатқан арық тұрақ қайтадан қалтылдап жаурап ойнақ салып жүрген қозылақ терістіктен соққан ызғырыққа шыдас бермей ықтасын іздей жөнелді ырғайтының аузындағы жалғыз үйдің адамдары да бүгінгі ауа райындай түнеріп алған түнімен төбелесіп шыққандай бір біріне тіл қатпайды тіл қатса да үй сыртында айдықар ұйықтап жатқандай ерн ұшымен сыбырласып қана сөйлеседі қашанан мал баққан қауымға қиындығын ала келетін отамалының амалында үйдегілердің құтын қашырып жауар бұлттай қайнап отырған оғыланды шалдың өзі өзгелер таңғы асын ішкенде шарт жүгінген күйі жайнамазынан қайда барса тастамайтын тәшкендік қара тайтынткендік қарабақпен тәспінің әрбір тасын сырғытқан сайын мұрын астындағы мұрт пен ектегі сақал еттеп қана птеп қана жыбырлайды Андасанда, кеберсіген ердің жалпақ тілімен дымдап қояды одан басқа бет әлпетінде қозғалыс жоқ көзін жайнамыздың маңдай соғар нүктесіне қадап балбал тастай мүлгіп үйдің берекесін алып безеріп отыр бүгіндікке оразасын ашқан жоқ кеше де жегені шамалы Әншейінде ек адамның несібесін тұтпаушы еді жатар орынға жарты жанан жылтпа іштіде де қисая кеткен содан нәрсіз нәрсізбады алпысты алқымдаса да ауылдағы ешбір жігітті тең көрмейтін адуынды қарт айналасы бір айдың ішінде салынып түсті ертеңгілік таң намазына да әзер тұрды қтсыз шапанын жамылып қалтылдап жүріп дәрет алды парызды оқып жатқанда тіпті қалбалақтап құлап қала жаздаған ракетте сәждеге жығылғанда көзі қараутып кеткені бар емес Әй болған шығарым деген іштей сөйлеп не ат үстінде не намаз кезінде өлсем шіркін деп армандайды ажалым жетті деп ойлады бірақ қателесіпті көрер жарығы бар екен басы зеңіп құлағы шыңылдап барып басылды. Содан кейін Жалпы оғыланды туғалы ауырып көрмеген жан тек бір рет ұшынып қала жаздаған Осыдан 5 жыл бұрын үш немересін қатар сүндетке отырғызып ат көк бар берген көкжигулинің артында теңкеіп жатқан қасқа марқаны көріп көңілі марқайған хирург жігіт балалардың насыбайы жазылмай жатса мына бір дәріні жағып қоярсыз деп кемпіріне бір әркімге бір көрсетіп көрімдік жинап жүргенүш тентектің сылайтын шай ішетін кесеге құйылған аппақ қоймалжың дәріні бір күні жылқыдан ашығып келген оғланды деп жеп қойғаны бар. қалай қасықпен қаықпен көсіп салып дәмін сезбестен артынан көмбеш нанды нығарлап тыға салған еді сол кезде аз қазаны аздап қыжылдады бір аптаға дейін кекіріп жүрді Қазірде осы бір әпенділігі есіне түссе сырқаттанып бднбасқсырқаттаныпкөрмепті денесіне ине шаншытпақ түгілі емес. таң атқалы қалың ойды ғана қорек етіп отырған оғыланды кенет басын көтеріп алды. Шалт қимылдап тәспісін төс қалтасына салды теңселе басып далаға шықты Онсызды сүреңсіз көрінетін қоражайдың бүгін тіпті сұрқы қашып кеткен секілді алыста мал жайғап жүрген жұмысшылардан өзгі көзіне ешкім шалына қоймады Ағарыс, әй ағарыс деп айғайлады. мыналар қайда кеткен өздері деп күйгелектік танытты екі туған еркек кіндікті үш немереге ағарыс бегарыс, жанарыс деген атты өзі қойған соның ішінде осы ағарыс атасына жақын қалған екеуі ойын қуған далабезер Бүгінде малға қарайласып кәдімгідей қолғанат болып қалған ағарыс атасы ауырғалы әжесін төңіректеп өзінше томсырайып жүреді Қора жақтан етігін тарпылдатып ентелей ракета, ракета? бала ағарыс әппақ құдай болып бозарып кеткен оғланды шалға таңдана жаның шай тапсын жануарым қоңырауды етеші өзіңде шегір көзді жабулап мін кетеміз Ағырыс қос қолмен құйрығын шапалақтап шапқылай жөнелді шаттанып бара жатқаны байқалып тұр оғланды елгезек немересіне іштей риза болса да жібеген жоқ өкпек желді пайдаланып бидей ұшырып жатқан бижамал да шалының даусын ести сала бері қоз қалып. мама қаздай тербетілген оның сұлбасы байқалған бетте оғланды түсін одан сайын суыта түсті таң атқалы дүңкілдетіп жүрсің өзі деді іштегі зілін сыртқа шығарғандай не істеуші кел түйіп жатырмын да наурыз көжені бірінші болып беретінімізді ұмыттың ба бижамал күбірлей сөйлеген күйі саморынды құлағынан ұстап қазан ошақ жаққа бет алып барады Ашымал қояын дегені деді амал Бұл сөзді жүре тыңдаған бәйбіше тегі жақсы дегендей саморынды сол жерге қоя салып үйден бір кәстрюлді көтеріп шықты оғланды екі жанан бидай көжені төңкеріп тастап кемпіріне жөнін айтпастан қораға қарай беттеді келер сәтте екі салт атты құр қойынды төске алып суыт жүріп бара жатты. Ракета, бүкіл жетісуға танытқан ерен жүйрік құлын күннен қолын өсті ол кезде совхоздың жылқысын жаңадан қабылдап алған кез Оны үйірді алдыға салып жаз болса қоңыртөбенің жон арқасындағы желсаз жамбас жайлауларын күз бен қыс айларында еңістегі қопаның бойын қоныс қылады қатты жылқылар қар теуіп додан қораның бергі бетімен мәтібұлақ аңырақайға дейін жететіні бар Біргін сафқозға сонау қостанайдағы жылқы зауытынан екі жерен айғыр алып келді екеуін ауылдағы екі жылқышының елігіне бермек тұрқы биік омыраулы қасқа айғырға оғланды көрген бетті қызықты бірақ ауылдағы ардегер жылқышы ленин ордейін алып дүркіреп тұрған бек бекбосын ақсақалды аттап кете алмады жолы үлкен таңдаған алуы тиіс жылқы баласын жазбай танайтын бекбосын шалды да ойланбастан оқыранып тұрған қасқайғырға шалма тастаған еді ал оғыландыға бөкен тұмсық жұмыр жирен бүйірді. несібесіне көңілі толмаса да сол жолы оғыланды бір қулықты ойластырып қайтқан үйіне келген беттен жоспарын іске асыруға кірісті бекбосынның жылқышы деген аты болмаса салпақтап малдың соңында жүрген жан емес азамат болған үш ұлы бар шетінен малсақ қарт жылқышының қарауына берілген он үйірді солар бағады Бір желсаз бенен текшелінің аузына раскөл құрып ерте көктемнен қарашаның қара суығы түскенше бие байлайды сауыншыларға бас көз болады аудан белгілеп берген саумалдың жоспарын орындайды екіншісі үнемі ат үстінде төбенің қос қапталына ақ бөгенше жосылып жайылатын жылқыларды көзден таса қылмай қадағалайды ал кенжесі бекбосыннан бір ел ажырамайды шопыры секілді өкімет берген ақ мен ары бері әкесін тасиды да жүреді бар жұмысы сол бекбосынның өзі баяғының сал серісіндей сыланып қалған кербез адам сусар бөркін киіп қазақы шапан жамылып шыға келгенде қапсағай денелі қара шал тіпті айдынданып кетеді жас кезінде қандай болған кім білсін қазір үйде тұрақтамайды жүріс тұрысы көп қдырымпа ауыл арасындағы той томалақ ас бәйгеден қалмайды ел сұраған талай мықты мен тамыр соларға қыдырыстап жүріп жазды өткеріп қыстан шығады мықты жекжаттарының ықпалы болды ма әлде кемпірдің мол мен алды ма герой атаға аудан бойынша алғаш өзге емес бекбосынға берілді ақтерек қой совхозынан мәскеудегі ауыл шаруашылығы жәрімгесіне барған жоғарғы кеңеске депутат болған жалғыз адам да осы аудандағы жиналыс мұнсыз өтпейтіндей екі күннің бірінде кілегей түстес боз волгасы ұзынағаштағы ұлықтар отыратын үйдің алдында қаңтарылып тұрады бұл аймаққа орталықтан сыйлы қонақтар келе қалса да солардың қасында күміс сақалын жел тербеп босынның жүргені өзінен жиырма жастай үлкендігі бар жылқышының осындай арыс бағын оғыланды бұрындар кәдімгідей Қызығатын, айналдырған екі жылқышын алалап біріне бар жағдайды жасап бұғаңдатып қойып енді біріне көз қырын да салмайтын өкімет адамдарына өкпелейтін енді сол реніштің бәрін ұмытып алақан ысқылап қуанып отыр қарт жылқышы кезекті бір гастрлге кеткенде ойластырған қулығын жүзеге асырып алмақ қостанайлық қасқайғырды бекбосынның балалары бір айдай қолда ұстады шамасы жерсінбей қашып кетер деп қауіптенген болу керек әуелгіде шідерлеп жүрді кейіннен мініс аттармен бірге қайырмалап бақты бір айдан соң ғана таңдаулы жиырма биесіне қосып жайлауға айдады мұның бәрін сенімді кісілерінен біліп отырған оғыланды да сол кешінде атқа қонған құнан тайында бәйгеге түскен бес байталын қасқа айғыр жатқан шолақсайға бес басым үйірінен бөлініп кетті деп ел арасына қаңқу арада бір апта өтпей бекбосынның балаларынан хабар келген жоғалған жылқысы бізге қосылыпты тезірек бөліп әкетсін деген сүйіншіні Оғыланды салқын қабылдады белімнің құяңы ұстап қозғал алмай жатырмын келер апта өзім бармасам басқалар қайтарған. ақыры кел птасы арғысына ұласты дныбесбай жүрді. Бой бірайдайжүрдібойжеткен қыздай қылық танытып күйлеп жүрген бесеудің барлығы қасқайғырдан қашып кеткен оғланды бір қарағаннан ақ білді келер жаз бесеудің төртеу қатар құлындатты тек тоқпақтың базарынан құлынды биіге айырбастап алған жылан қарагер кенжелеу туды биыл аяқ басқан қарагердің бұл бірінші тумасы жабағы күнінде алдына жан салмаған деседі дамылдатпастан бәйгеге қосып тайдан құнан шығар жылы аяқтан қалдырыпты тұқым алмақ болып үйірге жібергенімен екі жыл бедерінде қысыр қалған ұзын бойлы сары қырғыз саудаласар сәтте қарагердің бедеулігін жасырған жоқ оғыланды да қызыққан атын алмай тынбайтын әдетіне салып көп ойланып жатпады Бәйгі байталдардың көбінде кезесетін шыжың шығар азар болса деп бірақ жылан қарагер оғландыға келгелі үшжыдан астынан ермеді қарын да байламай қаншырдай қатқанй жүрді де қойды бастапқыда соғымға сойып жөрмекте болған көпті көрген босын шал тоқтатып еді тұмағын шекесіне қисайта киген күй ыңылдап әндетіп жүріп есік пен қарагерді алыстан бір орағытып өткен етсіз қалсаң да мұны сойма! деген. өзінен әлеуеті күшті айғыр ғана тоқтата алады мынау көк долының нағы өзі екен ан мынауды үстіне шығармайтын деп насыбайын ауына аып ұрған бұл сөзден кейін оғыланды әдейілеп жылан қарагерді балаларына аңдытты артына алтын жасырып алғандай айғыр біткенді тепкілеп жолатпайтын шайпау деп келді барлығы қос аяқтып тепкен кезде кеуделеген бір айғырдың төсін қақырата жыртып енді бірдің тісін сындырыпты қандай мықты ешбірдің шамасы келмеді құдайдың құдіреті сол қарагерді қостанай қасқа жеңіпті жайлаудағы қойшылардың айтуынша қасқа айғыр басқаларды үйіріп қойып қарагер биені бір апта қуалаған яғни арқадан келген айғырдың бойына сыймай тұрған алғашқы ұрығы осының құрсағына құйылып қалғандарына сарқындысы бұйырды деген сөз жылан қарагер буаз құймыша қылшығы көтеріліп қалып дегенде естігенде оғыланды сенер сенбесін білмеді өзі арнайы барып көріп көңілдем деген. сол күннен бастап көзден таса қылмады ай санады күн санады желін тастасына қарап туатын күнін болжады бірақ нақ құлындайтын мезетте қара басып көз жасып қалды ерте қашса да кештеу туған биені үш күн сабылып іздеп бүкіл қоңыр төбенің жықпыл жықпылын сүзіп шықты таппады тек төртінші күні қалың қорыстың ішінен ақтанау кер құлынын ертіп шығып келе жатқаннен сол кезде қуанғанын көрсеңіз қатыны ұл тапқандай үйіне бара сала көкпар беріп бүкіл Ақтелек пен сұлу төрдің малшыларын бір шулатқаны бар содан бері де Ақтанау құлынды айрықша күтімге алды қыста қасқыр тартып кетпесін деп қорадан шығармай бақты бірақ шешесінен ажыраған жоқ өзге құлындарды күзде бөліп тастаса бұл жабаға жүні түсіп тай болғанша арда емді ақтанаудың құйрық жалын оғыланды тайдан құнан шығар жылы бір ақ күзеді аилерді қамап сатынраскөлге кіргізіп дірдір -дір етіп шошынған денесіне қолын тигізіп алғашсыннан өткізді сол кезде көз шығынқы шыыңқы жанары шақырайып қаһар шашады Жұмыр мойынға біткен киік бастың төбесіндегі қос -құлақ найзадай шаншылып тұр Селт еткен дыбысқа елеңдеп тыным таппай құлақ қайшылығанына қарағанда дүбірге төзбес намыс қойдың өзі баланың еркін сейіп кетердей кең танау алқымбай жүні үрпиіп байқатпай тұр жақтың асты етсіз әрі бессіз болып шықты Өңгір сағақ деген осы. Оғыланды асау құнаның бас сүйегінен мін таба лмады тек жал құйрығы жас жылқыға жараспайтын ысқынсыз арпаның сабағындай сойда сойдыр әрі қайратты екен Қырықты қайшының жүзін қайта қайда қайрап қиқалауға тура келді бұрынғы көрген жүріктері құлан жал майда қылықтыболшы едіқбнағысына құлын жатырына тартады демекші дене бітімі енесінен аумай түсіпті шыыңқы шынтақ қабырғалы кеуде қарынсыз құрсақ ақ сүйегі қысқа шоқтық пен жамбастың ортасына ер тұқым әсер сиярлықтай шолақ бел екі шаттың арасы алшақ біткен талдақ аяқ оғыланды асау құнанның жон арқасын алақанмен ептеп сипалап мықынына келгенде кідіріп қалды Қабырғасы қалбағайға жабысып қалған ма қайтадан қол жүірті бітеу секілді көрінгенмен екі елге жетер жетпес саңлау бар екен оғланды дереу арғы қапталды өлшеді екі жақтың да қабырғасын санап шықты жылқының бір жақ қабырғасы кем болады деуші мынанікі тең ғой деп азмаз абдырап тұрды бәлкім семіздіктен қабырғаларын дұрыс болжай алмаған шығармын деп қайта санады тағы да тең шықты жүйрік аттың қабырғасымен жанасы өсетін қанаты болады дейтін бәлкім сол мекенде екен іштей не де болса ешкімге тіс жармау керек тек бекбосынға бір көрсетіп алған артықтық етпес деп ұйғарды сол күнің ертеңіне оғыланды байыз тауып отыра алмай аттарымды сынап берсін деп бекбосынға баласын шаптырған бір марқаның басын мүжіген қарт жылқышының алдынан бәйгеге қоссам деген төрт бес талапты тай құнанын қатар өткіздіәрқ жее жеке сынаған бек босын ақтанаудың қасында көп бөгелді оғландыны оңаша шақырып алып әлденен екеуі айттыукүбірлесіп Екеу сыбырласып сөйлесті бірақоардың не дегенін ешкім естіген жоқ сұрағандарға екеуі де бедіреген күйі сыр алдырмады тек бекбосын кеткен соң оғланды бір тоқтыны сойып көрші қоданға құдай таратты арада апта өтпей оғыланды ақтанауды енесінен бөліктеді. ауылдың асау үйреткіш балаларын алдыртты қолда өскен малға ұсамайды жануар шайпау шадырайған көздініқ ақ тас көтен жігіттердің жүрегі шайлығып екпіні қайтты Тегі оғландының кәрінен қорқып бір жағы намысқа шоуып бірнешеу тәуекелетіп етіп кеуделеп көрді бірақ қосаяғын аяғын қолтығына тығып үлгерместен жалпасынан ұшты көтіндігін табаға қалмас үшін құлаған балалар ызалықпен қайдам ұмтылған бұл жолы оғланды жолдарын бөгіт асау үйреткіштерді ертең келіңдер деп түгел қайтарып жіберген ондағысы бір жерлері майып боп қалар деп қауіптенген олар кете сала екі ұлына қоржының қос басына қойдың жүнін суға малып кептеп салуды тапсырды қоңырау жорғасын алдырып өзінен басқа ешкім отырып көрмеген құранды ерді өргі үйден көтеріп шықты құйысқан өмілдіргін тағып қос тартпаның бірін төстен бірін шапқа таяу салып шірене жылқығанда иесінің көңіл күйін қимылынан жазбай танайтын қоңырау да ұзақ шабыстың боларын сезгендей шиыршы шығатып кеткен оғланды қонышы тізені соғыр хром етігіне сұға салған тобылғы сап дойырын шығарып салмақтап ұстап тұрды да киіз үйдің белдеуіне қыстыра салды сол белдеуде қазғатар қатар тізіліп тұрған құрық бейшік қамшылардың ішінен сабы жіңішке өрімі қысқалау бірін алып мамағашты шыр көбілік айналып есік алдына жорғасының қасына келді артынша көз ілеспес шапшаңдықпен қоңырауға секіріп мінді екі аяқтың үзеңгіге кіргенін біліп тұрған ақылды жануар темінуді күтпестен тепсеңдегі қорғақаай жөнелді оғланды да аттың басын тартып аяңдатайын деп ойлаған жоқ керісінше аударыспаққа шығар алдыдаастындағы қылқығын ыыртып атын шабандозша мәрте қамшы жүгіртті ауылдың асау үйреткіш балаларын құлатып масайрап тұрған ақтанаудың қасына сол екпінмен құйындата жеткен қораның қапталындағы электр бағанына қыл арқанмен байланған асау құнан қасына атты адам емес арыстан келгендей үркіп кетті сенің әуселеңді көрейін дегендей оғыланды ақтанаудың шадырайған көзіне мелшиіп қарап тұрды да жалғыз қолымен бір тартып арқанның күрмеуін шешіп алды талай қашағанды аттатпай жетіп тентек айғырларды тізгіндеуге атсалысқан қоңырау да бұл кезде құлағын жымырып жанаса берген сол сәтті пайдаланып әдеп, шылбырды тақымға басып алды асау құнан қоса яғын секіріп, қайрат көрсетпек болды шегіні ары бері бұлқынбаққа талаптанды бірақ еңгезердей жылқышымен оның астындағы белі жуан бұғырыл жорғаны шайқалтуға да шамасы жетпеді бағанағы балаларды емес мұраның көзі ұты қолы қарулы екен сезгенде кер құнан құлындағы шығып кісінеп кеп берген бұл кезде арқаның үшін қос тақымынан өткізіп алған оғыланды ақтанауға жанай бере нығарланған жүнге толы қоржынды үстіне зірк еткізіп тастай салды арқасына әлдененің қонжи кеткенін сезген құнан тіке секіріп құйрығын көтеріп і үш рет мөңкіп қоржынды жерге тастап кетті. Әудем жерге барып өзінің үстіне жабысып алған жансыз затқа шошына қарап тұрған оғыланды атын оңтайлап келіп, қоржынды жерден іліп Арқанды бір тартып, құнанды өзіне жақындатты да қоржынды қайта мінгізді ақтанау бұл жолда көп әуреленбеді көкала қоржынды ақ қардың үстіне қалдырып сытылып шыға берген оғланды әліп алып қайта салды, құлатты қайта осылайша шуасау менен әккі жылқышы ет пісірім уақыт бойы ырғасып ауылдан қоз жерге ұзап кеткен қоңыраудың шатының арасы ақ көбікке толып оғландының самайынан аққан тері омырауына құйылған кезде ақтанаудың да сілкпесі шығып жүні жығылған еді қайта қайта үстіне мініп алатын жансыз шүберекке күндей -күнді кейіп танытып мөңкіді тоқтатты бірақ шоқтай жанған жанары әлі де жыны басылмаған аңғартып тұр сәл есін жинаса сойқанды тағы салар анық Оғыланды аттың басын қыстауына бұрды борбайлап шапқан күйі үйіне жете бере әй қайсың барсың деп айғай салды әкесінің қарасы шалынғаннан ақ мәселенің мәнісін ұққан үлкен ұлы айбын қамшысын білегіне ілген күйі жүгіріп шыға келді мін деді оғланды жауын жеңген адамдай масаттанып бас, құлақтан бас. Ө, өй өсек болып қалыпты ғой құлақтан баспа ақ міне берсін деп дабырлап жатыр қора тазалап көң тасып жүрген жұмысшылар оғланды қоңырауды бір тебініп екі бүйірінен дем алып тұрған ақтанауға тақап барды шылбырды қысқартып ертің басына орады құлақтан алып тұқыртқан сәтте айбын да жарау құнанның жалына жармаса бере лып етіп мініп үлгерді әелгіде оғланды тақымап қатарласып жүріп отырды артынан ырғайтынның өріне қарай бағыттап баласын жалғыз жіберді сол кеткеннен айбын ақтанаудың қан сорпасын шығарып қас қараы бірақ оралғане ә, қойға мінсең де қыңқ етпес деп ел мақтау айтқанмен оғланды сыр Бұл жылқының бір күнгі міністен момақансып қалатын мәстектер тұқымынан емесі әке мен шешенің қанына тартса әлі біраз қиғылық саларының қаумалаған жұртқа түсіндіріп жатуды артық көрді болжама расқа ды құнан тағы шатақ шығарды қыауға құранды ерді және салуға тура келді жас балалар игере алмаса деп аяғын тағы да айбынды мінгіз туғалы ат арқасынан ажырамаған айбын ары бері шапқылап жынын қағып келгендей болған. бірақ бір түлен түнт құлақтан басып қайта мінгізді балғын денеге ащы қамшы тие сала құйындатып шапты кешқұрым жуасығандай болып қалды. Бірақ ертеңіне тағы әбігерге салады осылайша оғыланды мен ақтанаудың арпалысы бір айға созылды асау құнан қиғылық салған сайын өзгелер ашуланып кіжінсе де оғыландының ішін ерекше бір қуаныш сезімі кеулейді кәріқұлақ шалдардан естіген дүлей жүйрік деген осы болар деп топшылайды бірақ іштей ырым ол ойын ешкімге ашып ақтанау алғашқы бәйгеге де асаулығы басылмаған күйі қосылып еді Екейінен дем алып тұрған шағында солғын баспастан құнан жарысқа салып жіберген Өмір топқа түсіп көрмеген асау неме басында жатырқап тұрды да қиқу шыққанда қосылып ақ шық. алып қашып кетті кесінен бұл Ауылдағы қарулы бозбаланың бірі керең еділді мінгізген көкпарды екі орап тақымға басқан талайдың серкесін үзеңгісімен қоса жұлып алатын оны құрдастары қалжыңдап дүлей деп атаушы едібірқол мына дүлейге дәнеме істе алмады ауылдан бес шақырым жердегі қырманды қара тартып, еңіске қарай ұрып барады еділдің жалға жармасып оң қолын қайта қайта шошаңдатқанына қарағанда шірене тартқанға шыдамай тізгіні үзілген секілді Жандал басалап енді қамшымен басқа сабалап тоқтатпақ басымен бауырынан ұрушы болма деп бағана ескертіп еді кереңнеме елемеген болды ғой әлде ә, майтөбенің үстне ат көрпелерін жайып жіберіп малдас құра жайғасқан шалдардың арасында отырған оғланды қалай атып тұрған сезбей қалды де жеткен жетенкү өзінде құлағына келіп айғайламасаң мәңгірейіп отыра беретін кереңнің естімесі белгілі оқыс қылығына ыңғайсызданып қалған оғыланды ұялған тек тұрмастың кермен онсыз да далбалақтап шауып бара жатқан қосұлына ұрысқансыды ноқай немелер бағанадан бері айсанап жүрсіңдер Бұрылманың қасына барып Үй, шіріктер деп күбірлеп орнына қайта жайғаса берген сол сәтте артқы жақта тұрған сөзі бардың мынау ракета, ракета деп мынаа емсқлаы шалды алдыға көз тіккен оғыланды енді байқады бірімен -бір алысқан екі дүлей бағытын өзгертіп шамасы еділ қамшылар жақтан ұрып ұрып басын солға бұрып алған ау енді көлденеңдей салыпты Артынан кеткен алдынан болып, төтелі шауып барады. Бірақ барадық қайбыл. Сафқоздың күздік бидайы себілген аңызға қарай аңыратып бара жатқан ақтанауды көргенде оғыландының да аузы ашылып қалды байқаса елдің бәрі құнан жарысын емес ақтанаудың шабысына қарап сілтідей тынған екен мұндай аяқ алысты өзге түгіл неше жыл жылқы баққан оғыландының өзі бұрын соңды көрмеген еді Оғыланды жон арқасы жыбырлап көзі жасаурап кеткенін сезді әлгінде естіген атамес емес ракета дегенді іштей қайлай берді, қайталай берді бұрын бәйгісіз қалса сыбағасын ит жегендей берекесі кетуші еді бұл жолы майтөбеден мерей өсіп қайтты жалғыз сауға ат жүгірту болып қалған ауыл жұрты кешкілік шай үстінде бүгінгі жүлде алған жүйріктерді емес бас білмейтін шайпау құнанның шабысын сөз елдің бәрі ат емес ракета екен оғландының ракетасы деп жатты содан бері де ақтанаудың жаңа есімі пайда болған ракета деген ракетаны үйрету оңай болмады асаулыға өз алдына бас білмейтін тарпаң әуелгі бәйгіде алып қашып кеткен соң топпен қатарласып жүруге дағдылансын шеңберді айнала шабуға үйренсін деп жексенбі сайын болатын жабағылар жарысына қосып жүрді бастапқыда қара сүйеп жап жақсы келетті құлақ түбі терлеп ет қызған соң бас бермейді шабандоздар қайта қайта шеңбердің ішін алуға тырысқанмен мойнын бір сүзіп қыңырайып алған күйі тартып кетеді тіпті болмаған соң оғланды әрбірі бұрылысқа құрық ұстаған адамдарын қойып көрді бәрібір нәтиже шықпады қақпайлаған сайын екілене түсет, әрі берден соң ешбіріне жеткізбей кетеді ауылдағы атқа шапқыш балалардың ракетадан көңілі қалып түрлі сылтауларды жонамайтын шығарды сөйтіп бір құнанға әлі келмей оғыланды абдырап жүргенді қыс бітіп көктем жетті бер бер әппақ көрпеге оранып қымтанып жатып алған қоңыр төбенің етегі түрле бастады қылаулап көкшікті. төлдеп ел жұрт ағарған ішіп жырғап қыстай қорада қамалып тұрған арық тұрақ өріске шыққан берекелі шақ басталды найқылып наурыз мейрамы да келе жатыр көршілес жатқан жеті сегіз совхозға ортақ той биыл ақтеректе өтпек әдеттегідей аламан бәйгі болады оғланды басқа аттармен қосракетаны да жаратты бірақ көңілі күпті басы қатты дүлей неме тағы да алып қашып кетсе қайтпек досқа күлкі таба деген осы әрі бұл жексенбі сайын болатын тай жарысы емес ұлыстың ұлы күні үлкен бәйгі. Ана жүлдесі де байталы екінші келіп, магнитофон ұтып алған Бұлтыр ат бәйгесінде кілем өңгіріп қайтты жалпы ат жарыс сайын оғыландының қан жығасы құрғайт тек соңғы жылдар бас бәйгін ала алмай дымығырып жүргені біресе істеге, нәркен шал оңталаптың тазағандары біресе қордайдан келген топ жарады аламан бәйгеде атыңның алғашқы жетілікке ілігуінің өзі де жаман емес бірақ кеуде шіркіннің кейде көнбей кеттінін қай ондайда өзінен өзі қорланып терісіне сымай құтырған бурадай көзі қанталап шыға келетін бар алдыңғы жыл сондай залықпен бәйгден соңғы көк барға араласып кеткен доданың ішіне долданып сол еді әлдегінің қамшысы мойын осып түсті іздегенге сұраған деген осы әкеден бір жіберіп қамшының есін жон арқадан бұлды екі тарты абырой болғанда тоғыз өрімдік дойыры үйде қалған қолындағы төрт өрімдік қысқа сапты бәгі қамшы болатын соның өзі тіліп түскен болу керек қайыстай қатқан қарабала белі қайқайып барып атынан ауып түсе жаздады мұны көрген ақтеректің жастары қарап тұрсын ба еділ бастатқан есерлер едіреңдеп шыға келді ештемені естімеген тек елдің ауз жыбырласып жатқан әрі оғыландының әлем тапырық түрін көрген дүлей тақымындағы көкпарын тастай сала әлгі қара балаға ұмтылды ақыры ақтерек пен беріктастың балалары сабасып оғыланды өзі бастаған сойқанды әрең тоқтатып еді артынан осы әрекетіне іштей ұялып жүрді ауылдың атағы мен абыройы сыналатын наурыз тойында оғланды қалайда бақ асыруды басқа үміт артар жоқ ол үшін ракетаны қалайда шеңбермен шабуға үйрету қайтып әбден басқа сөйтіп жүргенде бір күні контордан бекбосын шалды жолықтырып қалды ракетаның шабысы мен шайпаулығы туралы ел ішіндегі әңгімені естіп жүр екен қай айғырдан туғанын білетін болып шықты оғланды мұны естігенде қаратерге терге түсті ұрлығы әшкерелегендей қысылды бірақ бекбосын сыр алдырмап еді әр биенің борбайында кетер аттың сідігін сататындардың сойнына алақан мен арқасынан қаққан состиып тұрып қалған болған қарамай қыс айтқан күйі кененнің көкшолағын айтып аңылдап кете барған е оғланды баласын жіберіп бекбосынды үйіне қонаққа шақырды кемпір екеуіне соғымнан қалған сүрленген қазыны бұзбай салып құрмет қылды шапаныңыз деп бекбосынның алдына бір шибарқыт кездеме тастап кемпірдің иығына былтыр құдалықтан келген түбіт орамалды жапты осынау құрметтің бәрі не үшін екен бұл үйде екі адам ғана білді бекбосын мен оғыланды. қалғандары бірі кейгеніне, бірі бергеніне риза болып тар қысқан. тек кетерінде бекбосын оғыландыға қарап менің қыңырғасқа деген жүйрігім болғанын білуші деп сұраған. Қыңырғасқаның даңқа ата сақалы аузына түскен оғыланды тұрмақ бұл өңірдегі өндірдей балаға дейін мәлім қырғыздың қойшыларымен бәстесіп көк бар тартқанда көк барды өңгеріп алып ақтастының құламасынан құйғытып түскен көрген адамдар әлі күнге жағасын ұстап шошына әңгімелейді ат тұрмақ жаяу адам қалтылдап әрең жүрер қия беткейден қыңыр қасқаның қалай құлама өткені бір аллаға ян әйтеуір содан соң өркеуде қырғыздар бекбосын қыңыр қасқамен келіпті десе түрлі сылтау айтып көкпарға бармайтын болыпты деседі енді бекбосын сол бір атаңызға аңызға айналған тұлпарды білесің бе деп басқадан емес осы ауылдағы екі жылқышының бірі оғландыдан сұрағаны несі не ойлағаны бар мұның оғланды осы оймен арпалысып қабелімді айтар сөз таппай кібіртіктеп қалды бекбосын да сезгендей жауабын күтпестен көлігіне бет алған қоштасып жатып ертең бізге келіңдер деп қонаққа шақыра кетті бірдемені жұмбақтамаса жүре алмайтын қарт жылқышының бұл қылығы оғландының қытығына тиді кербезденбей айта салса несі кетер деп іштей бір сыбап алғанмен сұңғыла шалдың бір жоспары бар барын сезіп ақ бірақ ашығына жете емес бекбосынның көлігі көзден тасаланғанша оғланды орнынан қозғалған жоқ бекбосын шал нікен қыңыр қасқа туралы сұрады оғландысыжұмбақтың күрмеін тарқат май ақ қойды Көкөйдегі жалғыз сауалдың жауабы табылмаған күйі кешкілік бекбосынның үйіне қарай бет алған еді қарт жылқышы қонақтардың көлігі келіп тоқтағанда қора жақтан келе жатқан Қолына ұстаған жүгені бар Екеу кеше ғана бір табақ етті бірге жесе де көптен көріпеген құдаларша құшақ айғастырды ауыл арасындағы ұсақ түйе жаңалықтар сөз болды да артынша әңгіменің ауаны жылқыға түбегелі ойысты көбіне тізгін бірақ қарт жылқышы қыңыр қасқаның қызықтарын айтуға асығар емес етжініпсорпа келгене оғланды жасыңызғы дейін қанша жүйрік жүгірттіңіз деп әңгіме арнасын негізгі тақырыпқа жақынырақ бұрып қойды қайқұнандарды есептемегенде сегіз бәйге атын жаратыппын деді бекбосын ойланбастан ерен жүйрігі ы әрине өзгелер осал емес десе де қыңыр қасқаның даңқы мен дақпырты қазақ пен қырғызға қатар таралды ғой оғланды атақты жүрік туралы әңгіме тыңдауға дайын екенін сездіріп қолтығындағы жастығын ыңғайлап шынтақтап жатты бекбосын көп тостырмады сорпа толы кесені бір төңкеріп бәйбішесіне ұсынды да әңгімеге кірісті оғланды бұл ат туралы бір кісідей білем деуші еді білмейтіні көп екен ара тұра сұрақ қойып әңгімені қыздырып отырды бекбосын әрбір сұрақтан шабыт алып аңға түсер бүркітше қоданыпқыңыр қасқамен бара әкеле жатып ақтастының ғана көрді негізі үш түстім. біре қараңғыда болатын күнгеүйдегі әбдірәсіл жекжатымның үйінен түнделетіп қайтып келе жатсам бір топ атты алдымды кес кестеп өте шықты даланы басына көтеріп дуылдасып барады Сөз ауанынан байқадым қырғыздар көрінеді көкпардан қайтып келеді екен шамасы қазақ қойшылары қас қарайғанда көз жазып қалған тұмағымды баса киіп ақырындап соңдарына түстімқызл секілді. мені ерен санайтын ешбір жоқ кейбірі ат үстінде қалғып келеді көкпарды өңгіріп келе жатқан атақты сәбден он адам жабылсаң да жалаң тақымындағы серкені бермейтін нағыз сабаздың өз. Көк барды алдына бос тастай салып, жармаса көкпарды лнаспыжаса кете Сәбден ұстап үлгерсе айрылмасы белгілі Бір кезде сәбден қасында келе жатқан көк аттыға деді Анау қатталдасып жақынырақ барды сәбден оған өңгерте бергенде мен де тебіндім қыңыр қасқа лып етіп екеуінің ортасына кіре кетті е аруақ деп шаңқы де қалған білем жануыра жыланша ирелең деп топтан сытылып шықты қырғыздар болғым болғым десіп бой білетті қалды артымнан қуғын салды зулап келем астымдағы атыма сенем жеткізбесімді білем байқасам тура ақ тастының тұсына келіппін қырықтан жаңасқан лапылдап тұрған жас кезім ғой желгім әлі басылмаған шақ қара қырғызды тағы бір таңғалдырайын дедім де тізгінді еңіске қарай бұрдым жануар да жерді танып келеді екен әркілместен ылдиға салды да кетті бір қарасам өзін жағалап сарылдап ырғайта ағып жатыр ат тың-тыңдадым. дыбыс жоқ жердің астына түсіп кетпесе қайда деп қырғыздар сол маңнан іздеп қалған көрінеді сонда жануар қиядағы жолды білетін болып тұр ғой өзім де солай ма деймін ол құлыннан осы тауды көріп келеді жазық жерде таудағыдай көсіле алмайды ал оймен қырға салсаң өрдекеше безетін жас болдық қымызға мас болдық талай мәрте әдейі сынап көрейінші деп тастақпен шабам Сонда бір тасырқаған емес бірсқғнс әріғынұмйдоүнбәге аттары боас топырақпен жарысса да сіңрін ұып мертігіп жатады ғой ондай қасқада мысқша еді мыстаста Тастатуған қолын тасырқауды білмейтін қазанат ол жатырқауды білмейтін азамат болар деген қанатты сөзді содан кейін шығарған екенсіз ғой ана бір тентек жиеніме қарат айтқаным ғой. сөйтсем айтқанм бүгінде ел аузындағы ғйлп кетпті жалпы сіз атытай менің мінгі аттарымның ақсап жүргенін көрдің бе бекбосын қарсы сұрақ қойды да оғланды ауыз ашып үлгергенше өз сұрағына өзі жауап беріп кетті мен бір сараңдығымнан тағаламай жүр ғой деймісің деп тақиясын шешіп тершіге маңдайын сүртт маңдай терін сылып түскен сұқ саусағын жоғары шұршайды жол жағылы деген, аздап тасырқа екен деп добалдай темірді тұяғына шегелеп тастаған атқа жаны ашығандық емес ол малды қорлау білей білсек деп тері сорғалап тұрған әлгі дымқыл саусақты қынапқа қылыш салғандай сол қолына омаждап ұстаған бет орамалдың ішіне сүңгітіп ау аттың тұяғы деген адамның қолы емес пе деп жаңа ғана сүртініп шыққан соқсаусақты саусақты қалған төрт серігімен бірге таитажайды тырнағыңды сайын алуды ұмытпағанда мініп жүрген көлігіңнің тұяғын айна бір кесіп майтабан тазалап тұруға болады ғой. Жо, біз қашан атымыз алжыған кемпірдей кібіртіктеп қалғанша тұяғын көтеріп қарамаймыз ғой қарамаймыз. кейін жүреміз атым шекіп қалды тасырқап тұр таға соғып деп ұсталарға жалынып әйтеуір тұяғын жерге тірей алмай тұрған аттар тағалағаннан соң жортақтап кетеді ғой содан кейін тағаға үйірсекпіз деп оғыланды ақталғансыды әй сен шекіп тұрған аттың тағаның арқасында құрдай жорғалап кеткен қайдан білесің деді бекбосын оғыландыға алара қарап өзіне қарсы келгенді онша жақтыра қоймаушы еді даусы ашуланғандай тарғылдан шықты тағаламас бұрын тұяғын тазалап артық жерін жонып кеспеуші бәлкім соның арқасы шығар Ой, ай сендер осы таға жасайтын ұсталар ақша төлеп қойғандай тағаға шаң жуытпайсыңдар Тайнан бастап таға үйретсеңдер аттарың тағасыз жүре алмағанда екен. шеге үнді, тағаны сақтайды таға жүрікті сақтайды жүгіт сақтайды, жүгіт елін сақтайды деген бар емес пе ол да бос сөз деп бекбосын қолын бір сілтеді мықты болсаң атты мен, күтімде бабын келтір біле білсең тек бәйге емес қойға мінер жабының өзі бап тілейді атты аптасына бір ауыстырып міну керек белі талат, түяғы тозат. Сенің қайдым талай атқұмардың қорасын көрдім олардың ат қорасына менің сиыр тұратын сарайым таза шығар жылқы жарықтық тазалықты жақсы көреді жатар жері бұл жырап жатса түяғын күс басып май табаны сыздамағанда не қылады атының тұяғы өсі-өсі шәрге секілді майырылып опырылып сынып жатқан нақұрыстарды көргенде әткенің ана бір бақырауық баласын сабап жүргірімде сол ғой өзі де шешесінен теріс туған пәле екен айтқанды ұқпайды сөзге қонақ бермейді әй қайдан шықсаң шық деп жон арқасынан екі тартып жаман құнанына міне салып безіп жоғалды бірақ сонда да тілін тартпай боқтап кетті қыңыр қалайша аяқтан қалып жүр сонда деп оғыланды басқа тақырыпқа ауысып бара жатқан босынға әңгіменің негізгі жүлгесін ескертіп қойды таспен шапқанда аяғын ұрмаса, қалайша аяғы шор болып қалды үстемелете қойған қос сауал қарт жылқышының жүрек жарасын тырнап кеткендей ауаны тереңнен тартып бір күрсінгенде ішінен өзекті өртеген жалын шыққандай болды қырғыздан келді бәленің бәрі мұны ешкімге айтпап ем сенің білгенің жөн қыңыр қасқаға қырғыздар қатты қызықты көкпарда ат жеткізбеймін бәйгі сайын жүлде Әр ол көзді аламан бәйгі бермеймінәгшырөбіек айналып шаппайды тікеге жібереді. қырғыздың даласының бәр тау мен тас ал ондай жерде қыңыр қасқа кше езеді қалың қырғыздың ортасына жағыз барамда бас тігілген ірі қарасын жетелеп кетім қырғыз қазақ секілді намыс қой халық әбден қорланды ақыры бір емес бірнеше мәрте бізге сат деп қалады. сәбден бес ту биесін жетектеп әкеліп белдеуіме байлап кетті көмбедім соған кектенді білем қордайдағы бір бәйгіде сіңіін қиып кетіпті бәйге болар күні таң астырып қойған ертеңгілік терезеден қарасам жалы жатыңқы жалын шашып тұратын көзі кіртиіп қалыпты бір аяғына салмақ салып тұр екіншісін ауырсынады бір бәленің болғанын сезе қойдым қасына жетіп барсам ит тістегендей сіңірінің дал дұлын шығарыпты пыақпен де кеспеген кемпір ауызбен жаншып жаншып тастаған тасқа шауып алдым деп ойласын деген қой ғойбәгеге қарайлаған жоқпын жетекке алдым да жүріп көттім. сұрағандарға түнде суытып жүріп аяғын құрттым дедім де қойдым қастандық жасалған ел естімесін ел есте көтеріліп кетер бір оңбағанның кесірінен бір өзеннен су ішіп бір тауды жайлаған екі елдің арасына шоқ түсер от жанар өрт қаулар үйге келген соң ем дом жасап жазып алармын дегем бірақ оңалмады жануар аяғы сып артынан шор болып бітті өзінің де жасы келген еді сол жылдар. шаппақ түгіл жүрістен қалды бір ғана амал бар адал бауыздап алу өзім союға дәтім шыдамайды біреуге берсем жанын қинап малға мініп алса қайтпекпін ақыр екі айдай байлап соғым кезінде сатып жібердім қаскөйлерді іздестірмедіңіз бе о не керек онсыз да білем сәбденнің қасында ат жалманша жылмаңдап алым деген жүретін соның істеген құдай есебін табат дедінде қойдым әй солардың ешбір жақсы болмады сәбден асау үйретемін деп аттан құлап өлді аяғы үзеңгіден шықпай қалып шу асау тепкілеп өлтіріп алым ұрлық жасап сотталды қазір шыққан көрінеді алқаш болып кетті дейді тоқпақтың базарында бұтына жіберіп жерге домалап жатқан біздің қойшылар көріпті Еш бір жақсы болмады аттың киесі жібермейді қой. Ал мұны неге басқа есім таппағандай қыңырғасқа деп атадыңыз? Сені шақыртуымның да бір себебі осы болатын бұл қолыма келді. Жамантыдағы қойшы сағындықты білесің ғой соның есік пен төрдей кер биесі болатын Сүттет жаны жануар содан туған әкесі қай сайғыр екен білмедім санп ол олда нақты ештеме айта бәленшенің үйірінде жүретін түгеншенің айғыры қайырыпты деуден аспады бір күні жайлауда мал қарап жүріп сағындықтың үйіне бара қалдым желі басында қатын екеуі бие сауып жатыр екен сақаң екеуміз нағашылы жиен болып қалжыңдап ойнайтынымыз бар көз қиығыме мені көре салып көпе көрінеу байқамағансып айқайға басты атаңа іет мына Тасқашағандар нағашы Солар сегілді тышқақ әкең, жаәкқшы міне деп шөмеледей төңкеріп түскен жылқы тезегін күрекпен іліп алып маған қарата атып кеп қалды сол кезде ғана мені көргентүсіп йбай тағы бір тасқашаған келіп қалыпты ғой деп қарқылдап күлді мен де қалжыңына қалжыңмен жауап қатып құшақтасып жұлқыласып жатырмыз бірақ есіл дертім тезегінде ақыры шыдамай барып тұрып көрдім де сиырдың жапасындай бүтін түскен Алғай осылай ма осылай дейді менің қызға қалғанымды аңғарған сағындық ол аз десең шаптырғанда шелектеп төгеді алысқа шашады тезегінен қоржыныңа салып құтыңды әкеліп зәрінен құйып алсаңшы деп одан әрі қылжақ қылдыас тұлпардың көтншегі кең болады тезегін бөлшектемей бүтін тастайды зәрін алысқа төгеді дегенді де естуші емм мынау сондай болды ғой деп қоямын іштей бірақ ол ойымды сағындыққа айтқан жоқпын ақыры тышқақ деп тілдейді екенсің кербиені маған сат деп қолқаладым сатпайын бір өзі үш биенің сүтін береді алдыңдағы совхоздың жылғысын түгел айдатсаң да сатпаймын деп едіреңдей қалды ондай болса жақсы айғырға қосып құлын алайық дедім оған да көнбеді ұрлап кетті деп жоқ қылғалы тұрсың дейді қашағанның барлығы ұры деп кекетеді жарықтық қиқар адам еді ғой көңіліне жақпаса бет жүзіңе қарамай, айта салып, түк болмағандай бақырайып тұра беретін. аудандағы талай жиналысты тастап шығып кеткенін көрдім әкім қаралардың бірі ауыз аша алмаушы едісоны біледімен сақаңды біер сағат қажап әне жүр былтырғы құлыны өз секілді түйедей дәу осы қазір алдағы жорғаны тастады мініп кетсең кеттің әйтпесе айнып қалам деген соң құрық бауыны күміс сағатымды беріп астымдағы атымды қоса байлап сақаңның балалары қойға мініп жүрген жирен құнанды тепеңдетіп үйге қайтты негізі қыңыр қасқа аттың ттың аты еді ғой жануар Жабағы кезінде дұрыс үйретілмеген секілді бар бәле содан жабысқан ба деймін жылқы малы баста қандай адам ауыздықтап мінеді соның мінезін бойына сіңіріп алады бір қырсық баланың тақымы тиген болу керек қырсықтығы өлгенше қалған жоқ маған келгенді сыңары езу болатын, шапқанда да оңға қарай ауыздық сүйеп тұратын. Әр ашылмаған қолау өт. сағындықтың помчабаны тай орыс ерді салып қойға оңдырмай мінсе керек кібіртіктеп әзер шабады тапырақтап жатып кішкене арық кезіксе секіре алмай сүрініп жығылатын сағындық тап бір бәйге алған тұлпарын тегін бергенде көрген жерде жирен құнан қалай деп сұрайды өзің үйреткенсің ғой дейім, саған тартқан қырсық мешеу баладай бұты бұтына шалынысқан қолау деп қажаймын қырсықтардан бірдеме шығат деп ол да Қой қойшы әйтеуір жорға беріп алған жирен құнаным мал біткеннің қырсығы болды қамшы салсаң құйрығын көтереді басын қоя берсең бір жағына бұрылып кетеді басында сақан қасқа деп жүретін кейіннен қыңыр қасқа талып кетті ғой енді сен менен мұның қолауын қалай жазып қырсықтығын қалай түзедің деп сұра. Е, бәсе, қалай үреттіңіз. Қолауды біреулер бағанаға байлап жерге жығып үзіп жатады. меніңше ол қатерлі әдіс кеселін емі көсіліп қылып Бір айдай бөкен бидай мен көкжоңырқаға еркін қойды домаланып семірді қораға сыймай ойнақтайтын шығарды бір күні балаларға жайдақ мінгізіп бірнеше аттылы болып, боп қойының өріне аяңдап шықтық қарай желе ылдғақарайжазытау тегістікке келгенде өзгіміз ат басын іркіп жалғыз жібердім сәл ұзатып барып елестік. Жете бере қиқуды өдетіп, қамшының астын алдық жалпы қандай қамшы сүйер шабан ат болсын артынан дүбір шыққанда кемінде бірер ұмтылып шабысына шабыс қосады семіздіктен шиыршық атып тұрған жануар жан таласы балғым толды. көз алмай қарап келім. аяқты кеңінен сермегендей болды Кәдімге бел омыртқан үзгендей барт-барт еткен дыбысты естідім сол кезде оңалды. Содан өзімізге қарасын көрсетпей ақты да кетті ғойал сыңар ауыздық өлгенше қана тежеп жүрдім. керілген ауыздығы қалай қарт жылқышы жауап берудің орнына жан жағын сипалап әлденені іздеп кетті таппады әй кемпір әлгі жүген қайда деген дауыс қарлығы дастарханның шетінде бижамал екеуі әлдеқандай әңгімеге қызу кірісіп кеткен кемпір Қай жүген, деп атып тұрды. Қыңыр қасқаның жүгін. осында әдейліп, алып кеткен? Е, бәсе. Төргүйгі үйге кім әкеп тастаған деп жаңа далаға шығара салып ем деп кемпірі жүре сөйлеп барып қайыс қолына жүгінді алып бек бекбосын әңгімесін қайда жалғады әлгінде ауыздық сүйеп шабат, еті қыза келе солға тартып кетет, дедім, ғой. Алдымда былай қара ауыздықтың оң жағын бұрын басын үшебұбасыұкерті кертігезуін қажаған соң өзі ақ дегеніңе көне кетеді тек бәйге сайын аузы қызыл ала қан боп келуші еді жануардың деп қарт жылқышы жүгенді оғландының алдына терең күрсінді оғланды үндемеген қалпы жүгенді ар бері төңкеріп қарады қыңыр кейін ешбір аттың басына салынбағаны байқалып тұр қайсы ағаш секілді серейіп қалыпты оғланды кертілген ауыздықты бас бармағымен сипалап біраз отырды ал бекбосын осымен бүгінгі әңгіме таусылды дегендей қалды сағатын шығарып көзін сығырайта қарады сағат тілі түнгі он бірге жетіпті бата жасап барлығы да тұрды. күркіреудің аузындағы жылқышы ауылынан аттанған оғландының нивасы қара жолмен шоқақтап келе жатқанмен көңілі аспанда шалқып жүрген ырғайтынның өріне табан іліктіргенде енді құдай абырой бере деп күбірледі қасында келе жатқан бижамалды сөзге тартпақ болып көз қиығын тастап еді көлікке мінсе болды көзі ілінетін әйелі шайқалған машинамен бірге тербеліп ұйқыға Жалғасы бар.